Ассалаумағалейкум, құрметті менің подписчиктерім және де басқа да көріп жатқан көрермендер. Так, сіздерге мен бүгін Minecraft Build 4-ті қайдан жүктесеңіздер болады деген, бәрімізге сол өте керек, қызық және, иә. Так, оны сіздерге мен кеңес берерім. Міне үшінші группаны көріп тұрғансыз, ВКонтакте арқылы кірсеңіздер болады. Міне МК, ой, К, М, П, Т, М, жақша ма, не мынау? Төрт бұрышты әйтеуір, төрт бұрыш жақша шығар. Әйтеуір 14. Ой, мынау қайдағы жоқ группаға кіріп кетті ғой. Так, міне он төрт нөл точка он төрт нөл, Build 4. Осы группадан тартсаңыздар болады, өте керемет группа. Және каналы бар YouTube'та. Міне қырық мың, әзірше қырық мың жазылушы, алда миллион болатын шығар бұл. Міне. Бірінші басында тұрады релиз МКП нөл точка он төрт, нөл точка он төрт точка нөл, Build 4 и в ном Mojang радует нас новым билдом МКП ноль точка он төрт ноль точка ноль, в котором исправлено множество багов. Баг деген не екенін түсінбеймін мен. Так, осыны тартсаңыздар болады. Қазір мен сіздерге тартып та үйренемін. Ол үшін мынаны копировать етіп, немесе сіздерде ВКонтакте эм пэ три мод болса, сол арқылы кірсеңіздер болады. Да, менің телефоным жаныммен тұр, сондықтан маған ыңғайлы болсын. Сондықтан мына жақтан тартамыз. Кірсін, мынау жай болады. Что-то мен интернет жай отыр. Короче, осы жақтан тартасыздар. Бұл жерде Minecraft Mojang деп тұрады, сосын скачать деген болады. Ол скачатты баспаңыздар, астыға түсесіздер. Сол жақта скачать бесплатно деген бар, соны басасыздар. Содан кейін өзі шығады. Үшін сау болыңыздар. Сіздермен болған Бақытбек, каналдың аты Баха кз. Каналға жазылып, лайк басып қойыңыз. Каналға жазылу үшін подписаться деген сөз басыңыз. Лайк басу үшін қолдың несін бассаңыз болды. Сау болыңыздар.